Армысыздар, құрметті қауым, қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Қайырлы күн, аса құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы. Шэнси провинциясының губернаторы Джао Ган Мырза, Шэнси провинциясы губернаторының орынбасары Сиян қаласының мэрі міндетін атқарушы Йен Юпин Мырза, Шэнси провинциясы үкіметінің хатшылық бастығы Ван Хэйпен Мырза, Чао Цяо Мырза, Ю Си Бо Мырза. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Сиян қаласында жүк терминалының құрылысын бастау үшін капсула салу рәсімін ашық деп жариялауға рұқсат етіңіз. Бұл айтулы оқиға Қазақстан Республикасы мен Қытай Халық Республикасы арасындағы достық пен тату көршіліктің символы. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Нұрлан Ермекұлы Сауранбаевқа сөз беріледі. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, бүгін біз Сиянда жаңа терминалдың іргетасын қалаймыз. Сиянь қаласы Қытайдың көлік логистика орталығы, сонымен қатар құрғақ порт Қытайдағы ең ірі порт болып саналады. Бүгінгі күннің өзінде Еуропаға Қазақстан арқылы өтетін контейнерлік пойыздардың 30% осы жерден жіберіледі. Және орталықта шетелдерден келетін жүктің 40% Қазақстан арқылы жеткізіледі. Оған қоса жаңа терминал қазақстандық өндірушілер үшін жүк жеткізу мерзімін қысқартуға мүмкіндік береді. Бизнес шығындары төмендейді. Өткен жылы екі ел арасында темір жол арқылы тасымалдау мөлшері 23 миллион тоннаға жетті. Ол біздің тарихымыздағы ең үлкен көрсеткіш. Ал қазіргі таңда осы жылдың 4 ай жүк айналымы көрсеткіші былтырғы жылмен салыстырғанда 32% өсті. Біз тағы да көбею потенциалын көріп отырмыз. Осыған байланысты Қазақстан транзиттік қабілетін арттырып, инфрақұрылымға қомақты ресурстар салуда. Мәселен, өткен жылы достық мойынты учаскесінде екінші темір жол құрылысы басталды. Қытай достарымызға ерекше рахмет айтқым келеді. Көмек беріп, барлық проблемаларды жедел шешті. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, Сиянь қаласында логистикалық орталықты құрылысын бастауға рұқсат беріңізді сұраймын. Рахмет сізге, президент Мырза. Экранға назар аударуларыңызды сұраймыз. Терминал алаңында салтанатты түрде капсуланы салу бойынша іс-шара онлайн режимде көрсетіледі. Экранда партия өнеркәсіп комитетінің хатшысы және халықаралық портты басқару комитетінің директоры Сун Имин және басқарма төрағасының логистика жөніндегі орынбасары Қойшыбаев Ерлан Хамардинұлы. Құрметті қонақтар, капсула салу рәсімі аяқталуда. Олай болса, құрметті мемлекет басшысы, сізге сөз. Құрметті ханымдар, мырзалар, бүгінгі оқиға өте маңызды. Қазақстанның Сияндағы логистика орталығының құрылысы басталатын болды. Бұл өте маңызды оқиға. Баршаңызды құттықтаймын. Бұл еліміз үшін айрықша маңызды жоба. Осыдан 10 жыл бұрын Астанада Си Цзиньпин мырза Ұлы Жібек жолының экономикалық белдеуін құруды ұсынған еді. Бүгінгі іс-шара Қытай төрағасының сол бастамасымен толық үндеседі. Біз көлік логистика инфрақұрылымын дамытуға баса мән беріп отырмыз. Сол себепті Қазақстан жаһандық жобаға барынша қолдау көрсетті. Еліміз соңғы 15 жылда бұл салаға 35 миллиард доллар инвестиция салды. Лянъюнган портында Қазақ-Қытай логистика орталығын құрдық. Жаңа темір жол бағыттарын аштық. Қорғас шығыс қақпасы құрғақ порты жұмыс істей бастады. Каспий теңізінде заман талабына сай инфрақұрылым жасалды. Осы шараларды жүзеге асырылып жатқан жұмыстың бір бөлігі деуге болады. Былтыр екі ел арасында темір жол арқылы 23 миллион тонна жүк тасымалданды. Бұл бұрын-соңды болмаған көрсеткіш. Биыл 1-ші 90-да жүк транзиті 35% артып, 7 миллион тоннадан асты. Біздің ынтымақтастығымыз мұнымен шектелмейді.
аз берісті одан әрі дамыту үшін қосымша инфрақұрылым қажет. Сондықтан қытайлық әріптестермен бірге көне және қазіргі заманға сай өте дамыған Сиань қаласындағы құрғақ портта логистика орталығын салу керек деген шешім қабылдады. Бұл хаб Шенси аймағын Қазақстанмен, Орталық Азиямен байланыстырады. Әрі қарай Еуропаға, Түркияға және Иранға жол ашады. Жоба толық іске қосылғанда екі елдің ынтымақтастығы тың қарқынмен дамиды деп сенемін.